Еліміздің бірқатар өңірлерінде де аптап ыстықтан дала жиі өрті жиіледі. Әсіресе Қарағанды, Ақмола, Қостанай облысында тілсіз жаудан қауіп күшейіп тұр. Қарағанды облысында өрттің кесірінен 200-ден астам мал шығын болса, Ақмола облысында бір адам қаза тапты. Өңірлердегі ахуалды Руслан Нұрланұлы баяндасын. Бұл Қарағанды облысындағы Жангелді ауылына қарасты Демеубай қыстағында болған жағдай. Шаруа қожалығына тиесілі 200-ден астам ұсақ мал мен 10 торпағы жанып кеткен. Ал адамдар жан сауғалап әрең аман қалды. Шіліңгіршілде Қарағанды өңір үшін оңай болмай тұр. Айналдырған бір аптада Ұлытау, Қарқаралы, Ақтоғай, Шет, Жаңарқа аудандарында 24 дала өрті болған. Әсіресе Ұлытау ауданында жағдай ушығып тұр. Жангелді, Ақтас, Шеңбер, Амангелді ауылдарында әлде өрт сөндіру жұмыстары жалғасуда. Бұл елді мекендерде 5-ші шілдеден 4-ші жағдай жарияланған болатын. Қазір ол ауылдарға қауіп жоқ. Дала өрті шарпыған Жангелді ауылы маңынан 4-ші шілде күні ер адамның мәйіті және оның УАЗ автокөлігі табылған. Ол адам өрт сөндіру жұмыстарына қатыспаған. Оның аты жөні еріктілердің де тізімінде болмаған. Туыстарының айтуынша бір-екі күн бұрын хабарсыз кеткен. Қазір марқұмның нендей себептен қайтыс болғанын анықтау үшін сот медициналық сараптамасы тағайындалған. Ақмола облысында да дала өртінде бір адам көз жұмды. Қайғылы оқиға Біржансал ауданының Белағаш ауылы маңында болған. Найзағай түсіп қурап тұрған дала шөбі отқа оранған. Ауылға жақындап қалған қызыл жалынды тұрғындар өз күштерімен тоқтатпақ болғанымен қатты жел бой бермеген. Сол сәтте оттың ортасында қалып қойған тұрғынды күйік шалып қаза тапты. Арық шеті көрінбей кеткен ар жаққа. Қостанай облысының Торғай өңірінде жай түсіп 600 гектардан астам жер өртеніп кетті. Алдымен от Амангелді ауданының аумағында тұтанған. Кейін Жангелдин ауданындағы Алтындала резерватының аумағы жанған. Арада тек 6 күн өткенде ғана тілсіз жаудың беті қайтты. Алайда әлі толық сөнбеген. Сондықтан оттың қайта тұтануына жол бермеу үшін өрт шыққан жерлер бақылауда. Өңірлердегі меншікті тілшілер көмегімен Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы үшін.